Қыс ортасы болса да, солтүстік Қазақстанда көмір тапшылығы шешілген жоқ. Қойма алдында таң сәріден кезекке тұрған көліктердің көбі үйлерінде бос қайтуда. Өңір тұрғындары қазір әсіресе Шұбаркөл көмірін іздеп сабылып жүр. Ал Петропавлға бүгін ғана жеткізілген 7 вагон қатты отын санаулы сағатта сатылып кеткен. Мен таңғы сағат 7-ден келдім. Мында жұрттар сағат 5-тен тұрып отырмыз. Очередь үлкен. Кезек сол, көмір білмеймін, жете ме, жетпей ме, қазір тұрмыз. Үйге әкетейін дегенбіз, бір 3-4 тонна болса да хотя бы. Шұбаркөл көмірі қазір бір ғана қоймада сатылады. Оның өзінде әр адамға 5 тоннадан ғана босатылып жатыр. Жауаптылар болса, тұрғындарға екібастұз және Майқұба көмірін сатып алуға кеңес берді. Өйткені қазір өңірде оның 1,5 мың тоннасы бар. В целом на февраль у нас запланировано. Ақпан айында өңірге 100 вагон көмір келет деп жоспарланған. Теу жұмыстары кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Жалпы Шұбаркөлге бізден басқа өзге өңірлерден де сұраныс артқанын аңғарып отырмыз.